Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Elimdirdin Rabbisi, Jaratuşu Rabbimiz Allah'a bizde bugün osu bilim alu meclisine jinağanına köpten köp şükürçülükimizde bildiremiz. Süyüktü Peygamberimiz Muhammed'a, onun otbasına jene Sahabalarına Allah'tın iyiliği men selamı bolsın deyip, biz bugün tağı da Peygamberimizin ömür bayanına arnalgan sira sabahlarımızda. Sira degen ömür bayan degen sözdü bildiredi. Ostan aldıngı sabahlarımızda biz süyüktü Peygamberimizin onun jeke özünün yani tuma dartılgan sipatlarını, yani onun boyun, onun jürüsün, onun denesinin pişini kanday bolgandığın tağı da başka sipatlarmen tanışkan bolarmız. Sonumen biz tağı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin adamgerçilik sipatlarına da adamgerçilik sipatlarmen de tanışuğumuzda bastağan bolarmız. Mine bugün biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabaları onday, onu kanday kürmettiydiğine toxtalıp ötetin bolamız. Amr ibn al-As деген Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabası bılay дейтін. Мен үшін Аллаһтың елшісінен sallallahu aleyhi ve sellem сүйіктірек адам жоқ еді жер бетінде. Және мен үшін мен сондан жоғары қоятын адам болған емес. Әлі мен оны құрметтейтінім соншалықты мен оған тіпті тік қарай almaydın edim deydi. Al eger mağan onu sürüttüydü biru surasa men bunu istey almaydın edim deydi. Ötkeni men oğan birde bir ret olay tike teren közümde almay karağan emesmin deydi. Karandar şıbalalar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabaları Peygamberimizga nendi kürmetpen karaydın bolğan. Olar tip оны соншалықты қатты құрметтейтіндіктерінен оған тік қарамайтын болған. Урва ибн Масуд ас-Сақафи Аллаһтың елшісін құрайштықтар Худайбия күні, Худайбия деген балалар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам бірде өзінің сахабаларымен барлығын бірге жинап умра жасаймыз деп Мединадан Меккеге қарай жол алады. Бұрақ бұны естіген құрайштықтар Меккелік біз кіргізбейміз Мұхаммадты және оның серіктерін дейді, оның алдынан шығады. Сол кезде Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям Меккеге мүшриктермен сөйлесу үшін, келісім сөздер жүргізу үшін, яғни біз умра жасайық, яғни кіріп қағбаны тауап жасайық, иә, умраның рәсімдерін жасайық. Ішінде ешқандай зиян тигізбейміз, содан қайтамыз деп келіс сөздер жүргізу үшін адамдарды жіберет. Және солардың ішінде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның күйеу баласы Усман ибн Аффан болады. Ол Пайғамбарымыздан кейін халифа болған үшінші салиқалы халифа еді. Сол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям соларды күтіп Худайбия деген жерде тоқтайды. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға хабар келеді. Мүшриктер Усманды өлтірді деп. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің сахабаларынан қайтадан не алады? Ант алады. Егер мүшриктер қазір бізге шабуыл жасайтын болса, сендер жандарыңды қимай соғысасыңдар ма деген. Олардың барлығы ант береді. Иә, біз жанымызды пида болғанша соғысамыз деп. Бірақ іс соғысқа дейін бармайды. Мүшриктердің делегациясы Пайғамбарға келеді. Және сол делегация Пайғамбармен келісім шартқа отырады. Олар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға айтады: "Бұл жылы сендер умра жасамайсыңдар" дейді. Бірақ келесі жылы жасасаңдар болады дейді. Содан кейін бізден Меккеден сендерге біреу қашып барса, бізге қайтып бересіңдер дейді. Бірақ, бірақ сендерден бізге біреу қашып келсе, біз оны сендерге бермейміз дейді. Пайғамбарымыз келісет, жарайды дейді. Және осы келісім шарттың нәтижесі 10 жылға соғыс тоқтайды. Яғни 10 жыл бойы
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabaları kez kelgen tayfalarga barıp İslam'dı nasihattauğa mümkündük aladı. Endi eşbir müşrikler olarga kedergi jasay almaydı. Ötkeni Hudaybiyada kelisim şart koyuldu. Bu ulu jeñis boldu İslam'a. Neliktin? Ötkeni endi sahabalar Allah'tın dinin aşık adamlarga, ya, kez kelgen tayfaga barıp adamlardı İslam'a şakıruğa mümkündük aladı. Және содан кейін осы Худайбия келісімінен кейін адамдар, арабтар ислам дініне топ-топ болып кіретін болды. Және 3 жылдың ішінде осы Худайбия келісім шарты қол қойылғаннан кейін 3 жылдың ішінде одан алдыңғы жылдарда исламға қанша адам келді? Одан сан есе көп адамдар, арабтар тайпа-тайпа болып исламға кіретін болды. Өйткені ислам діні ақиқат дін екендігі оларға жетті. Енді тақырыбымызға оралайық. Әлгі Урва ибн Масуд ас-Сақафи деген кісі сол кезде исламды қабылдамаған мүшрик, көп құдайшыл еді. Сол Худайбияға келді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен келісім шарт жасасуға. Яғни оны мүшриктер жіберді. Баршы сен, олар не айтады, соны біліп келші деп. Сол кезде ол барып қайтып мүшриктерге мынандай сөз айтады. Өзінің жерлестері болған, өзінің серіктеріне Аллаһтың атымен ант етем дейді. Мен Мухаммадтың айналасындағы сахабалар оны құрметтейтіндей бірде бір патшаны көрген емеспін дейді. Мен парсының патшаларын көрдім дейді. Мен Румның патшаларын көрдім дейді. Бірақ олардың еш қайсысын олардың алдындағы уәзірлері, қасындағылары, Мухаммадтың қасындағы сахабалары Мухаммадты құрметтейтіндей құрметтегенін көрген емеспін дейді. Аллаһтың атымен ант етем дейді. Егер ол түкірсе дейді, және сол түкірікті сол сахабалары таласып қағып алады дейді. Және соны қағып алғаннан кейін соның пайғамбардың түкірігі олардың қолының біреуіне түсетін болса, олар дейді, сол түкірігі пайғамбардың түкірігін өздерінің бетіне жағуға дейін дайын дейді. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның денесінен шыққан тіпті түкірігі болса, одан не болған? Береке болған. Ол тап-таза болған. Сондай қылып сипаттайды. Не себепті? Өйткені ол әлгі Урва ибн Масуд ас-Сахафи пайғамбарымыздың сахабалары қандай пайғамбардың алдында оған құрмет көрсететіндігін, оған нендей былай әдеппен қарым-қатынас жасайтынын көрген дейді. Және ол айтады, әрі дейді, егер ол оларға әлде бір нәрсе бұйыратын болса, олар оның кез келген бұйрығын орындауға асығат дейді. Ал олар, ал пайғамбар дейді, ал Мұхаммад дейді, егер дәрет алатын болса, дәрет алатын болса, олар одан қалған суға дейді, бір-бірімен таласат дейді. Яғни бір-бірімен соғысуға дейін барады дейді. Сол қалған суға қол жету үшін дейді. Әрі егер ол сөйлей бастаса дейді, олар оның алдында үнсіз болатын дейді. Яғни бір дыбыс шығармайтын дейді. Және дейді, әлгі адам сипаттаған, олар, яғни Мұхаммадтың сахабалары оған тік қарамайтын дейді. Оған ерекше құрмет көрсетіп дейді. Міне, бұл мүшрик сол кездегі адамның сахабаларды сипаттап атқаны. Көрдіңдер ма? Нендей ұлы құрметпен құрметтейтін болған. Бізде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды сондай ұлы құрметпен құрметтеуіміз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бүгінгі күні біздің қасымызда жоқ. Біз оған қандай құрмет көрсете аламыз? Егер оның аты айтылған кезде біз саллаллаху алейхи ва саллям деп оған үнемі салауат айтуымыз керек. Өйткені біз салауат айтсақ оған Аллах бізге 10 салауат айтады. Және бізге қиямет күні оның шапағаты нәсіп етіледі. Егер Аллахтың елшісінің хадисі айтылып жатса, біз сол хадис айтылып жатқан кезде бұл Аллахтың елшісінің сөзі деп ерекше ілтипатпен, құрметпен соны тыңдауға дайын болуымыз керек. Және бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан сахих, сенімді түрде жеткізілген хадис айтылып жатса, біз пайғамбардан басқа әлде бір адамның сөзін, мынау біздің ұстазымыз былай деп айтты, біздің мешіттің имамы былай деп айтты, ана кісі былай деп айтты, мынау былай деп айтты ғой деп оған қарсы қоймауымыз керек.
Өйткені пайғамбардың сөзі ол Аллаһтың елшісінің сөзі. Ең ардақты адамның сөзі. Ол дін туралы ең жақсы білген адамның сөзі. Ең тақуа адамның сөзі. Оның сөзіне ешкімнің сөзін қарсы қоюға болмайды. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистері жазылған парақ болсын, кітап болсын, басқа нәрсе болсын, оларды аяқ асты етуге, құрметсіз орынға қоюға болмайды. Міне сондықтан да біздің және ең бастысы біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға деген құрметіміз неден көрінеді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам немен келген болса, соны ұстану. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ла илаха илляллахпен келді ме? Аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты шынайы құдай жоқ. Яғни Аллаһтан басқа ешкімге құлшылық етуге болмайды. Ешкімнен сұрауға болмайды. Ешкімге дұға етуге болмайды. Ешкімге нәзір шалуға болмайды. Тек Аллаһқа ғана құлшылық ету керек деді ме? Тек Аллаһқа ғана құлшылық етсек, біз пайғамбарға құрмет танытқан боламыз. Және біз Аллаһтың елшісі Аллаһқа қандай құлшылық еткен болса, бізге қандай үйреткен болса, дәл солай құлшылық ететін болсақ, онда біз пайғамбарды Аллаһтың елшісі деп мойындаған және соған құрметтеген боламыз. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға деген ең ұлы құрмет оның сүннетін ұстану. Ал адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетін ұстанбай, оның әмірлерін орындамай, дінді ол түсінгендей қылып түсінбей, оның хадистерін теріске шығарып жүріп, бірақ жылда бірақ келетін пайғамбар ешқашан өзінің туған күнін тойламаған. Сахабалар пайғамбарды көріп тұрсыңдар ғой, қандай құрмет деген. Сондай құрмет деген бола тұра олар пайғамбардың туған күнін істемеген. Түсінді ме? Оларда ешкім құрметтей алмаған пайғамбарды. Соны біле тұра ол жоқ, мен пайғамбарды құрметтеймін деп, оның туған күнін ғана істеп, осы ғана сый құрмет пайғамбарға деп, сол оның мәуліт деген туған күндерінде не істеу? Өлең айту, музыка айту, әйелдер мен еркектер бір жерге жиналып алу, оның барлығы пайғамбарға деген құрмет көрсету болып табылмайды. Пайғамбарды құрметтейсің ба? Пайғамбардың сүннетін ұста. Пайғамбарды құрметтейсің ба? Оны сахабалар құрметтегендей. Біздің үмметіміздің Абу Ханифа, имам Аш-Шафии, имам Ахмад, имам Малик, басқа да имамдар оны қандай құрметтеген болса, дәл сондай құрметте. Яғни соның сүннетін оқы, соның сүннетін таны, соған амал ет, соған басқа адамдарды шақыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның Аллахпен болған мінез құлқы қандай еді? Өйткені мінез құлық, көркем мінез құлық екі түрлі болады. Бірінші, адам көркем мінез құлықты Аллахқа қатысты жасайды. Ал екіншіден, ол адамдарға қатысты жасайды. Негізі ол не? Аллахқа қатысты көркем мінез. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Абдуллах ибн Шихир баяндаған хадисте, біз Аллахтың елшісіне сен біздің мырзамызсың деп айтқан кезде, ол мырза, яғни ол аса жоғары Аллах тағала деп айтты дейді. Сонда біз оған сен біздің арамыздағы ең лайықтысың және ең ұлысың, ұлымызсың, яғни біздің ішіміздегі ең ұлысың деп айтқан кезде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өздеріңнің сөздеріңді айтыңдар, бірақ өздеріңнің сөйлеп жатқан сөздеріңде абай болыңдар, сендерді шайтан жолдан адастырмасын деді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ешқашан әлде біреудің оны Аллаһтың деңгейіне дейін көтеретіндей, оны Аллахпен бірге теңестіретіндей етуге жол бермейтін. Ол өзі туралы мен Аллахтың құлымын әрі елшісімін деп айтатын. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ең Аллахпен көркем мінезді адам болған екен. Аса жоғары Раббымыздан бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға деген шынайы құрмет пен құрметтілікті ұстануымызды және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды сахабалары сүйгендей қылып сүйуімізді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетінен ұстануымызды,
оны насихаттауымызды нәсіп етуін сұраймыз. Және бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламмен бірге жәннатта болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Субханакаллаһумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.